Трамп Біріккен ұлттар ұйымының мінберінде сөйледі. Одан кейін Зеленскиймен кездесті және Украина жаққа қатысты пост жазды. Орыстың кезекті қаруы, Орыстың дроны енді Дания және Норвегия аспанына кірді. 4 сағат бойы бұл елдің әуежайлары жұмыстан шықты. Ресей күніне өндіретін дрон санын 1000-ға жеткізді деген ақпарат бар. Бұның бәрін бүгін рет-ретімен айтамыз, талқылаймыз. Сәлем достар, менің есімім Аида Қыдырбай. Әдеттегідей, Украина 8 жылға созылған іс-сапар кітабының авторымын және Украина-Ресей соғысына қатысты өз пікірімді білдіруге толық құқым бар деп есептейтін тілшімін. Өйткені Киевте 8 жылдан бері астам тұрамын және екі елдің соғысына қатысты Испанияда, Европада босқын статусын алған адаммын. Сондықтан бүгін Трамптың Біріккен ұлттар ұйымының мінберінде сөйлеген иммигранттарға қатысты пікірімді де бүгін білдіремін. Сонымен онда рет-ретімен кетейік. Ресейдің дроны осы жылы жалпы қыркүйек айы бастапқыда Ресей дроны Польшаға кірді, одан кейін Румынияға кірді, одан кейін Эстонияға кірді, енді Норвегияға және Дания аспанында 12 минут бойы қалықтап ұшып жүрді. Әрине оны НАТО-ның қаруы қаққан жоқ, оны сол елдің мемлекетіндегі қару қаққан жоқ, тек жойғыш ұшақтарды аспанға көтерді және 4 сағат бойы Европаның осы әуежайы істен шықты. Европа өте кішкентай болғаннан кейін әрине мұндай дрон, мұндай тіпті шахет болсын, МиГ-31 болсын, ол бүткіл қорғаныс саласын аяғынан тік тұрғызатын өте шығыны көп осындай бір момент деп айтсақ болады. Өйткені Эстония аспанына МиГ-31 кірген кезде және осы жақында ғана Дания, Норвегия аспанында болған кезде әрине әуежайдың төрінде, әуежайдың жанында болғандықтан бұл өте қауіпті құбылыс. Өйткені аспанда ұшақ ішінде қаншама адам бар, қанша адамның өмірі бар. Европа адамның өмірінен ойнамайды. Осындай бір қауіпті кез туған кезде әрине бәрі рейстер тоқтатылады, қандай да бір қозғалыс шектетіледі. Сондықтан бұл жағдайда әрине Украинада бірден комментарий жасады. Европаның әскерін Украинаның әскерлері үйретуге дайын деген сияқты. Бұл сөздің шынымен де жаны бар. Өйткені тіпті мықты дайындығы, мықты әскерлерінің саны 300 мыңға жететін Польшаның өзі 19-дан 23 дрон кірді ғой Ресейдің, соның 4-еуін ғана қағып түсірді. Ал Украина жүздеген орыстың дронын күнделікті ПВО-сы мен қағып түсіретін 4 жылда әбден соғысқа бейімделген мықты армия құрды. Әскер құрды. Украинада әскер реформасы жөнінде проблема бар, Украинада қару-жарақ бойынша проблема бар, Украина қаржы бойынша проблема бар дей тұрғанмен де өзінің қауіпсіздігін, өзінің жерін, өзінің бейбіт тұрғындарын барынша қорғап келе жатқан Европадағы мықты мемлекет деп айтуға болады. Егер де дәл Ресейде ақшасы болса, әрине Украинаның қауіпсіздігі бұдан да жоғары болатын еді. Және Трамп Нью-Йоркте өткен Біріккен ұлттар ұйымының 80-ші жалпы сессиясында жақсы 1 сағаттай сөйледі. Тіпті көптеген журналистер бұл Америка президентінде бұрын-соңды бұндай көп сөйлеген адам болмаған, бұл рекорд және қағазға қарамады деген сияқты таңданыс сөздерін жазып атты. Әрине Трамп өте қазіргі әлемдік қауымдастықта өзінің мінезімен, өзінің темпераментімен, өзінің сөзімен, өзінің ісімен өте қатты белгілі сондай адам. Оның сөздерін комментарий жасамай тыңдамау мүмкін емес. Сондықтан эскалатор істемей қалғанынан, суфлердің істемей қалғаны туралы бәрін өздеріңіз көріп отырған шығарсыздар. Бірақ тікелей Украина-Ресей соғысына қатысты айтатын болсақ, ол әрине Европаға қарата бірқатар мәлімдеме жасады. Европаның және атап өту керек, осы мінберден кейін ол Зеленскиймен кездесті. Және Зеленскиймен кездескеннен кейін
Украина тарапына қолдау білдіретін пост жазды. Бұл ретте Зеленский осы жолы Трамппен кездесуінде әбден дайындалып барғанын, жаңағы психологиялық жағынан және қолында дәлелі бар. Ұзын құлақтар айтады, ол осы жолғы кездесуде Трамптың тілін, Трамптың мінезін, Трамптың қандай адам екенін әбден дайындықпен барды, дәлелмен барды, және Трампты осы постты жаздыруға бәлкім итермеледі. Өйткені Біріккен ұлттар ұйымының жаңа мінберінде сөйлегені бір басқа, одан кейін Зеленскиймен кездескеннен кейін тағы пост жазды Трамп, және оның беті бері қарай бастағанға ұқсайды. Өйткені Ресейге қарата, Ресейдің әлсіз екенін, олар 3,5 жыл бойы Украинамен соғысып келе жатқанымен, жаңағы қандай да бір жетістікке жетпеген, бұл жетістікке жетпегеннің салдары оның жаңағы қағаз іспеттес тигрға теңеледі, қағаз тигр деп. Енді бұл жалпылай мағынасы түкке тұрмайтын, оның әлеуеті, жаңағы әскери әлеуеті соншалықты мықты емес екенін өзінің постында жазып өтті. Бірақ жаңағы тағы бір ұнаған тұсы, әрине Европаның, НАТОның көмегімен Украина өзінің айырылған жерін қайта өзіне қайтарып алуы мүмкін деген сияқты дей тұрғанмен де, ол ешқандай да жаңағы Украинаға қару береміз, Украинаға қаражат береміз, Украинаға көмектесеміз деген сөз аузынан айтылған жоқ. Украинаға қатысты болса да посты. Бірақ Европаның көмегімен дегеннен ақ, Европа қазір Украинаға көмектесуі тиіс деген сияқты Ресей газын сатып алып отыр, және Европа Ресей газын тұтынады көп көлемде әлбетте, бірақ Украинаға көмектесіп отырған қаржысы аз. Орыстың газын сатып алғанның ақшасына қарағанда салыстырмалы түрде. Бірақ ешқандай да жауапкершілікті Американың мойнына, өзінің мойнына алып отырған жоқ. Бәлкім бұл дұрыс, өйткені қазір Ресейдің дроны, Ресейдің қаруы Европа аспанына қайта кіріп, қандай да бір провокация жасап жүрсе, және соған НАТО қарымта жауап беретін болса, бұл бәлкім соғыстың ушығуына алып келуі мүмкін. Европаға қазір керек емес. Керісінше Европа қазір осыдан сабақ алып, Украинаның қорған болып отырғанын ескеріп, бәлкім қаруды көп берсе, Украинаға ол өз жерін қорғауға әлеуетін арттыратын болса, және осы бір провокацияның Ресейдің тарапынан беріліп отырғанын ескеріп, өзінің әскери әлеуетін жақсартып алуға жұмсаса, дәл осы уақытта, онда Европа өзінің қауіпсіздігін, өзінің қорғанысын бәлкім бір сатыға арттыруы мүмкін. Егер де шынымен де қарайтын болсақ, әрине, бұл дрондардың бәрі біздікі емес деді Ресей. Ол қалыпты жағдай. Украинада қаншама емхана ашылды, құртылды, қаншама бейбіт тұрғын қаза тапты. Ресейдің жауабы қашанда? Бұл біздің қару емес, бұл біздікі емес, бұл Украина тарапынан провокация. Қашанда сондай жауап? Ешқашан жауапкершілікті өз мойнына алып, бұл біздің қару деген Ресейден жауап күтпейсің. Бұл мемлекет өзінің жауапкершілігін ешқашан өзінің мойнына алмаған, қандай да бір провокацияны біздікі деп мойындамайтын ел. Сондықтан ол түсінікті жағдай. Ал бірақ Европада бұдан сабақ алу керек, және өзінің қорғанысына үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Тіпті мына дрондар кірген кезде жаңағы 16 дейсіз ба, 35 дейсіз ба, жойғыш ұшақтарды аспанға көтереді. Бұл қарап отырсаң үлкен шығын. Ол тек қана көтеріліп қоймай, жаңағы дронның ары қарай қайда жылжитынын бақылайды ғой, бірақ бұл өте үлкен шығын. Қазір Европа өзінің қаруына мықтап көңіл бөлетін кезең. Дәл қазір Трамптың тұсында барлық жауапкершілік Европаның мойнына асылғаннан кейін, және Европа мысалы Польшадан біз мысалы Украинаға 1 сағатта жетесің. Варшава мен Львовтың арасы өте жақын ел. Қазір шынымен де үлкен орыстың әскерін ұстап тұрған ол украиналықтар. Дәл қазір осы жағдайды пайдаланып, әрине Европа өзінің
қаруын мықтап қолға алуы тиіс. Оның ішінде жаңағы дрондарды тегін айтып отырған жоқпын. Қандай да бір қаруды қағу үшін үлкен жойғыш ұшақтарды көтеретін кез емес қазір. Дронды тек дрон қағу керек. Мысалы, кинетикалық дрондар, кішкентай дрон әуежайдың үстінде ұшып жүрсе, жаңағы кішкентай дрон мұнай зауытының үстінен ұшып жүрсе, не болмаса жаңағы теңіздің үстінде ұшып жүрсе, оны міндетті түрде жарып көзін құрту, маңызды емес. Оның дронның көзін дрон құрту керек. Қазір көбінесе жаңағы кинетикалық дрондар деп айтып жатыр. Яғни Ресей күніне 1000-ға жуық дронды шығаратын әлеуетке жетсе, Европада сондай қаруын мықты жасап, және оның жаңағы ақылды зердені қолдана ма, жоқ әлде дронның өндірісін мықтап қолға ала ма, жоқ әлде 3 ел, 4 ел, мысалы Германия, Италия, Испания, Польша деп бірігіп өндірісін өндіре ма. Бәрібір қазір кімнің қаруы мықты, сол өзінің позициясын мықтап ұстап тұратын деңгейде. Оны Украина әсіресе жақсы біледі. Өйткені кейбір алпауыт елдер, Ресей сияқты жаңағы ядролық қаруы бар елдер бәрібірде сөзді түсінбейді. Олар дегені күш атасын ғана таниды деген біз қазақтар айтамыз ғой. Сол сияқты өзінің күш көрсеткен кезде, тістеп тұрған тісін қаққан кезде, қолынан қаққан кезде ғана барып түсінеді. Мысалы, қазір Молдовада сіздер білесіздер, қандай құбылып тұр. Кішкентай провокациядан басталады. Біз жаңағы Ресеймен дос болуымыз керек, сонда біздің экономикамыз алға жылжиды, сонда бізге жаңағы қауіпсіздік мәселесі шешіледі деген. Украинада да дәл солай басталған. Донбасс болсын, Луганск болсын, оның бәрі жаңағы Ресейдің астыртын қаржыландыруымен, сол жердегі сепаратистік қозғалысты көтерумен, жоғарғы радада коммунистік партиялардың болуымен, Ресейді жақтаушы топтардың, Ресейді жақтаушы саясаткерлердің сөздерімен ақырын басталған мәселе бәрібір соғысқа әкеп тынды. Ресейдің ең басты саясаты сол елдің әлсіз тұсын пайдаланып, қоғамның өз ішінде бір-біріне жау қылу арқылы жаңағы тып-тыныш тұрған теңізді теңселтіп барып, лай болған кезде кіріп келеді. Мысалы, Қырымға да жасыл киінген әскерлер, Путин әлі күнге дейін ол жерде жаңағы соғысты бастаған біз емес деді, бірақ кейіннен қаржының Ресей тарапынан келген, сепаратистердің жаңағы Ресей тарапынан қаржыландырылған бәрін тарихта сол жердегі адамдар да көрсетіп отыр. Әрине, сен Украинада болмаған болсаң, сен айдалада отырып сараптама жасайтын болсаң, бәлкім орыстың пропагандалық бақ құралдарына сеніп қалуы мүмкін, өйткені олар өте жақсы айтады. Мен кеше ғана осы Европада, Испанияда 30 жылдан бері тұратын орыс семьясымен аяқ астынан таныстым. Өте жақсы адамдар, өте мейірімді адамдар, бірақ саясатқа келген кезде олар әрине Путинді толығымен қолдап отыр. Біріншіден олар орыс телевизиясын көреді. Үйінде жаңағы барлық Russia Today дейсің ба, басқа да ақпараттар тек орыс тілінде. Пропагандалық бақ құралдары әбден жаңағы отағасы 77 жаста 20 жыл бойы сол телевидениеға, орыстың телевидениясына жатып алған. Қып-қызыл дау туды біздің арамызда. Соның ішінде олар жаңағы Донбасты құртқан кім, Луганскдегі баланы өлтірген кім, осындай мәселені айтады. Біздің жаңағы Зеленский осындай байып апты, Урсула деген қылмыскер адам, бәрін жамандап отыр, бірақ Путинге шаң жуытпайды. Бұл жаңағы бізді алға жетелейді. Орыстар Украинамен емес, НАТОмен күресіп келеді. Біздің Ресей соғысты бастамаса Ресейге ашатын еді. Осындай бір қарапайым пропагандалық месседждер 30 жыл Испанияда тұратын, испан құжаты бар семьяның айтып отырған сөзі. Сондықтан пропаганда өз жұмысын жасады, журналистер өз жұмысын жасады, екі ел арасындағы дауды ушықтырды. Қазір Украина Ресейді, Ресей Украинаны жек көреді. Саясат сондай.
Ал Трамп әрине соңғы сөзінде Украина тарапына жақтасты, бірақ білесіздер, ол да пікірін өзгертіп тұратын адам. О баста ол да Зеленскийге шап берді, одан кейін Аляскада Путинмен құшақтасты, одан кейін қайтадан Зеленский, одан кейін қайтадан Путин. Енді бүгін соңғы постында әрине Трамп жаңағы Ресейге қарсы ашық бірқатар мәлімдеме жасады, бірақ бәрібір де Украинаға толығымен көмектесеміз деп отырған жоқ. Бірақ Зеленскийдің мәлімдемесі бойынша әрине осы 2 күн бұрын Мәскеуге дрондар ұшты және жертөлеге қатысты. Егер де жертөле жоқ болса, жаңағы орыс билігіне қарата оны дайындауды былай тілмен жеткізді, бірақ бәрібір де Ресей үлкен ел, оның қаржылық әлеуеті үлкен, күніне 500 миллион жаңағы долларды соғысқа кетіріп отырған мемлекет, дрон санын күніне 1000-ға жеткізіп отырған мемлекет, территориялық жағынан Украинадан 33 есе үлкен мемлекет. Әрине бұл жаумен соғысу Украинаға оңай емес. Трамп қанша қазір Украинаны жақтаса да, Европаның бірқатар елі Украинаны жақтаса да, шын мәнінде соғыспен бетпе-бет келіп отырған Украина өзі және әскері 4 жылға созылып қалды ғой енді соғыс. Бәрібір екі елде қазір экономикасы шаршады, кішісі болсын, үлкені болсын. Екі елде соғыстан бірқатар үзіліс алғысы келеді бәлкім. Бірақ үзілісті жасауға болмайды дейді Украина тарапы. Өйткені үзілісті алғаннан кейін Ресей біршама қаруын жинап алып Украинаға қайта шабуыл жасайды дейді. Бір жағынан бәлкім солай дұрыс, өйткені Украина өзінің жаңағы соғысты тоқтату үшін өзінің қауіпсіздігін ойлайды. Жаңағы мен кездескен орыс семьясы мысалы маған былай деп сұрақ қойды: неге Украина келіссөзге келіспейді? Мысалы, неге Украина Мәскеуге жаңағы бармайды? Сен қалай барасың Мәскеуге? Зеленский Мәскеуге өлсе де бармайды. Я Қазақстанда жаңағы Путинмен кездесу мүмкін деді. Өйткені Қазақстан ол үшін қауіпсіз ел. Мәскеуге Зеленский бармайды, ол түсінікті де. Ал маған қойған сұрақ жаңағы орыс семьясының: неге келіссөзді қабылдамайды? Ал қандай келіссөз? Не дейді Ресей тарапы? Ресей тарапы 4 облысыңды бере қал дейді. Ресей тарапы әскеріңді жаңағы әскерсіз қалдыр дейді мемлекетіңді. Ресей тарапы орыс тілін мемлекеттік тіл деп енгіз дейді. Оның қойып отырған талабы миға қонбайды. Қалай оған келісу керек? Жаңа орыс семьясына осыны түсіндіріп айта алмадым. Оның пропагандалық бақ құралдары талай жылдан бері, осы 4 жылдан бері Украина Ресеймен келіссөзге келгісі келмей отыр деген месседж тастайды. Яғни бір соғыс құмар ел деп көрсеткен, ал Зеленский соғыс құмар ел болып отырған жоқ. Ол өзінің жаңағы қауіпсіздік гарантиясын сұрап отыр. Европадан болсын, НАТОдан болсын, Америкадан болсын. Ал жаңағы орыстың дрондарынан қорқып отырған Европа қалай ғана Украинаға гарантия болады? Ешқандай да гарантия болмайды. Украинаның гарантиясы ол тек қана өзінің әскері. Украинаның гарантиясы ол тек қана өзінің қаруы. Соны түсіну керек. Америка болсын, жаңағы Европа болсын. Екі елдің қандай да бір келіссөзге келу, әрине соғыс бір күні тоқтайды. Қаншама екі елде шаршағаны белгілі, екі елдің де әскер шаршағаны белгілі, бірақ дәл қазір менің ойымша Ресейге бұл соғыс тиімді, өйткені тек қана соғысты жүргізу арқылы Путин ары қарай өзінің саясатын жалғастыра береді. Не болмаса екі елде өзінің қоғамға қандай да бір пікірін тықпалау үшін, мысалы Украинаны былайша жеңдік, Украинаның Донбасын алдық, немесе Украинаның жаңағы Луганскін алдық деп айту үшін де Путинға қандай да бір жеңіс керек. Ал Украина тіпті де артқа шегіне алмайды. Егер де Зеленский Путинмен қандай да бір келісімге келетін болса, оны Путин емес, өзінің халқы жейді, қоғам жейді. Сондықтан бұл осындай мәселе. Сіздер не ойлайсыздар? Трамптың сөзіне қатысты пікірлеріңізді жазыңыздар. Онда келесі аптада кездескенше аман сау болайық.